Видео басталмай тұрып, достар, менің каналыма тіркелуіңізді сұраймын. Өйткені, достар, біз 200 подписчикке сәл ақ қалдық. Достар, біздің каналға тіркеліп, лайк басып, подписать етіп, колокольчик басып, комменттеріңізді қалдырамыз. Окей. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Аза KZ. Достар, бүгін біз деген бүгінгі видеода, достар, мен ешқандай видео шығармаймын. Просто, достар, не үшін мен неге мен көп видео шығармағаным туралы айтатын боламын. Достар, біріншіден, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып, колокольчикті басамыз, достар. Өйткені сіздер видео шыққанда сразу мен бірінші көруге болады. Достар, мен, достар, менің каналға тіркеліп, лайк басамыз. Достар, менің каналымда видео шықпай қалды, достар. Неге екенін білмейтін шығарсыздар. Видеоны бөлген үшін кешірім сұраймын, достар. Сіздер, достар, давайте маған подписываться етіп, лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарийін қалдырыңыздар, өз пікіріңізді қалдырыңыз, достар. Ол мен үшін өте үлкен мотивация. Достар, давайте видеоны қарай беріңіздер ары қарай. Білмейтін шығарсыздар, өйткені, достар, біздің каналда 2-3 апта болды уже. Конкурс болды, конкурс аккаунт оның, достар, конкурс болды, сосын аккаунт ойнату. Достар, сіздер аккаунт ойнатуда, достар, мен айтқан болатынмын, неге жауап шықпай жатыр, кім ұтты деген білмеймін, жауап шықпай жатқан шығар. Өйткені, достар, мен сіздерге айтқан болатынмын ол видеода, 15 немесе 30 лайк жиналса, мен жауабын шығарамын деп. Сіздер шығармағандықтан, мен лайк жинамағандықтан, мен видео шығарған жоқпын. Өйткені сіздер уәдені орындамадыңыздар, менде де орындаған жоқпын. Мен күтем 15-30 лайк, 15, хоть 15 лайк жиналса, мен шығарамын оны смело. Конкурсқа көбісі, комментарийда оқыдым, маған берші, маған берші деген сұрақтар болды. Оқыдым, достар, бәрін. Сіздерге көп көп рахмет, достар, конкурсқа қатысып жатқандарыңа. Өйткені бәрі, кейбіреулер сенбеуі де мүмкін, достар. Енді, достар, біздің каналда мен өзім кінәлімін тоже видео шықпағанға 2-3 апта. Өйткені менде жұмыс шаруаларым көп болды, сабақ, онлайн мектеп деген, білетін шығарсыздар барлықтарыңыз да, тоже сабақтарыңызды оқып жүрсіздер ғой. Енді, достар, мектепте оқуларыңызға сәттілік. Менде сондықтан мектепке байланысты мен видеоларым шықпай қалды. Достар, сіздер осы видеоны қарап отқандықтан көп көп рахмет. Конкурсымыз әлі де жалғасады, но бірақ сіздер лайктарыңызды бассаңыздар болды. 15 лайктан кейін шығады, достар, 15 лайктан кейін. Достар, біз скоро 200 подписчик боламыз, достар. Сондықтан, достар, арнаға тіркеліп, лайк басамыз. Достар, тағы не айтам сіздерге, осы жеткізіп отқаныма, достар, кейбіреулеріңіз без подписка қарайды екенсіздер, лайк баспай, подписать етпей, просто қарап та өтіп кетесіздер. Достар, олай болмайды, нечестно болып кетеді. Достар, біз де, достар, кінәліміз, өйткені өйтіп біздің канал уже тұрып қалды, просто видео шықпай тұрып қалды вообще. Актив білмеймін не болып жатқанын, но бірақ видео шығармадым мен өзім. Не екен, уақыт болмады уже, мектеп басталғандықтан. Уже неше күн болды, примерно бір екі апта болып қалған шығар да, әлде білмеймін. Соңғы видео аккаунт конкурс деген видео болды, достар. Одан кейін, достар, мен бір әзіл шығара салдым, ештеңе, әзіл шығара салдым, болды, достар. Достар, давайте осы видеода осыны айтқым келеді. Достар, сіздер просто рахмет айтамын, сау болыңыздар, достар, осы видеоны көріп отқандарыңызға. Достар, еңбекті бағалап, лайк басыңыздар, өйткені монтаж жасауда өте қиын болды бұл видеоға да. Қазір осы видео түсіріп отқанымыз, осы видео түсіріп отырғаныма кеш болды уже. Онда давайте, аман болыңыздар, сау болыңыздар. Ал давайте, рахмет, сау болыңыздар.